Аз жұртшылығы Елорданың Нұр-Султан болып аталуына брауыздан қолдау білдірді. Темір жол депосына жиналған еңбеккерлер бұл шешімді қолдайды. Ал Қазфосфат зауытында химия саласының мамандары жиналып, тарихи шешімді қуаттайтындықтарын зор мақтанышпен жеткізді. Олар Астана атауын Нұр-Султан деп өзгерту елбасының ерен еңбегіне лайықты құрмет деп біледі. Ал жергілікті жастар Тараз мемлекеттік университетінде форум ұйымдастырып, үндеу қабылдады. Бұл еліміздің алдағы уақытта болашақ ұрпақ осы Нұрсұлтан Әбішұлын біліп, тарихта еңбегі сіңген осында ұлы тұлға қазақ елінде болған білу керек бізден кейін ұрпақ. Және де оны ешқашанда біз ұмытпау керекпіз. Біз зауыт жастары осынау тарихи сәтті, маңызды сәтті толыққанды қойлаймыз. Ол үлкен сый құрмет, тарихи маңызды сәт және де көшбасшыға деген үлкен құрмет болып табылады. Атырауда Астана атауының Нұр-Султан деп ауыстырылуына орай мемлекет басшысының тарихи шешімін қолдау мақсатта ауқымды форум өтті. Шараға аймаққа белгілі тұлғалар мен жастар және танымал эстрада жұлдыздары қатысты. Форумға 2000-нан астам адам жиналды. Қатысушылар еліміздегі саяси шешімдерге оң көзқараста екендіктерін көрсетіп, отанымыздың одан әрі өркендеуіне аянбай үлес қосатындықтарын жеткізді. Елімізде болып жатырған тарихи оқиға жастардың да назарынан тыс қалмады. Бас қаламыз Астананы Нұр-Султан атауына өзгерту елбасы еңбегінің еселенгенінің көрінісі. Елім, отаным деп қазақ үшін аянбай тер төккен президент қашанда жоғары бағаға лайықты.